Бош я, бош я, нервыма тиіп кетесің. Кеше бұл қонақ күтіп тұр ғой, қонақтың бәрі. Тұра тұрсай, тұра тұрсай, енді ғой боянып жатқан, боянып әдемі болып барады. Жұрттың қасында бәрі боянып әдемі болып барады. Албасты болып мен барамын постоянно. Айналайын, Жигулиді қанша сендесің, бен болмайды білесің ба? Көрдің, болса сізде. Апа, мен де қонаққа барам сіздермен бірге. Көрдің бе, қыз ғой, нервыма тимеші. Уақыт бағандай укол салдыруға барады. Укол салдырам мен де, папа, мен де қорықпаймын, бара беремін. Дәу укол, дәу укол саласың ба? А? Салдыра беремін, мама, бара беремін. Айналайын, уақытта құлақ кесетін үлкен кісілер жүреді. Құлақ түбімен кесіп аласың. Кесе берсін мен. Бастан шетінен ішіп алып өшіп қалғандар бар. Саған жақсы ма, солар бар. Солармен іше беремін, мама, маған бәрін. Олар үсіп алсын, бәрі. Маған ас мас болды, мынандай мына бәрі мас мас. Амилай бар, Никонет бар, соларға барасың ба? Жүр, жүр. Ал жүр, жүр. Киін, киін, жүр. Бармаймын ол жаққа. Барасың, жүр. Никонетке бармаймын. Барасың. Мама, сен де өзің де сондай болып жүресің ғой? Долбоеб, мен парик болады сен. Мы стали реже видеться. Сенің официант роднойың. Эй! Мал! Админ ба деп қорқып кеттім ғой шында. Не істейсің осылай бардым? Первыйға не бар? Сорпа бар ғой. Иә? Второйға? Сорпа бар тоже. Десертке. Тоже сорпа сататын жер ғой мынау негізі. Кешке кездесіп, бетіңнен сүйіп. Жо, сізге емес, тәте, мен 4-ші столикке барамын, иә, қазір. Сосын звондаймын, иә, давай. Қазір, иә. Анандай қылып топыра, білесің ғой, әкетіп бара жатқанмын, ортаға келіп құлатып алған ғой. Енді реттеп жатсам, артыма арқасы админ тұр ғой. Ертесіне жұмыстан шығарып жіберді ғой. Кімді? Админді. Мен таныспен кірген ғой, шықпаймын ғой. Жоқ там, братан. Брат, кішкене ары тұрасың ба? Иә, братан. Не тапсырыс бересің, брат? Қандай тамақтар бар? Братан, айтсам сенбейсің ғой. Біздің ресторанда Кәусардың ішінде жирафтың тізесінен жасалған сорпа бар ғой. Өтірік айтпашы. Айттым, айтсам сенбейсің. Қандай басқа? Айналайын. Ана компьютерден мүйіз шығатын болса, ана шеше Мақсұттың баласы шығады деді ғой мүйіз. Әкең ал, үш ай болды, тапсы жаймағаныңа. Не істеп жүрсің? Жетіскеннен жүрсің ба мені? А? Жетіскеннен жүрмін ба? А? Шеше, ана Аяттың баласымен енді жүретін болсаң, көтіңді айырам, ёб твою мать. Түсіндің ба? Иә. Құра шеше, ертең кешке ана тасты жайып бітіріп тастана. Деп айқайлады ғой батя ше. Жынды біздің батя да шеше. Айырым ауырып кеткен ғой. Сақылдады, отыр ғой. Оны сонша көрсеттің енді маған. Әкең ауыз. Әкесі доны. Оу! Ергел екеуі. Ергел. Шығасың ба ана? Шығасың ба? Құрсын да ма? Кім қорасы, кім тауық? Кім қорасы, кім тауық? Мен қорасы. Тауық. Түкірші онда, түкірші давай. Давай. Теп. Ұр. Ұр. Молодец. Ұр. Кетті. Құлаққа аламын. Болды, жылама. Бос емес. Жылама. Черт, таяқ жеп қалды. Сүмелек. Черт болып жүре бер өйстіп. Мақма, әркімнен бір таяқ жеп. Күреске Құры бар ана, бақлашканы су алып келші бір. Черт десейші. Мәсін. Ёб твою мать! Сенің пайда күнем досың. Родной, жеп болдың ба? Мына мен собой салдырып алсам кешке қарным ашады да просто үйде ше. Давай, давай. Жесем, иә? Ренжімейсің, иә? Асер, родной. Мынаны тағы біреу бересің ба? Жаңа ғана бердім ғой просто. Жоқ, просто мынаны тамақтан кейін жеген да сен маған қазір шегіп алайын деген ғой. Родной, үйге келатсың ба? Астынан сушняк, нан, пан, колбаса алсашы, иә? Давай. Ана Мақсат Асарға шақырып отыр ертең. Үйіне ма? Иә. Ақша бере ма? Жоқ, бауырымыз ғой. Мен бара алмаймын, жұмыстарым бар менің. Папасы береді ғой, рахметіне, білесің ғой папасы қандай адам. Папасы бере ма? Иә. Жүрсей, бауырымыз ғой, көмектесіп кетейік. Солай айтып тұр. Мок, не істеп жатырсың? Родной, Бред Уиннер деген ойын тартып алдым да. Мына ойыннан кэшбэк жинайсың да, и соны карточкаңа аударып алуға болады. Ой, қойшы, еріккен ғой, брат. Родной, мен пайдасы жоқ нәрсемен айналыспаймын ғой, айтып отырмын. Карточкаңа аударып алып, ақша жасауға болады. Шын ақша ма? Иә, родной, Бред Уиннер деген тартып алшы.